қазан айында қазақстаннан шетелге қаржы аудару мақсатымен 244 транзакция жасалды жалпы сомасы 66,5 миллиард теңгеден астам қаржы шет мемлекеттерге жөнелтілді яғни бір аударымның сомасы орта есеппен 273 жүз теңге шамасында бұл қыркүйекпен салыстырғанда он процентке көп ал жыл басынан бергі есепті алар болсақ аударымдар 76%-ке процентке өскен айта кету керек биыл отандастарымыздың грузия мен өзбекстанға аударған сомасы үш есеге көбейген десе де аударымдардың сексен проценті ресей өзбекстан түркия және қырғызстанға жөнелтілген талғатбек айтыңызшы осы орайда шет елден қазақстанға қаржы аударатын отандастарымыз бар ғой соның олардың сомасы қанша иә жалпы 9 айда шет елде жүрген отандастарымыз қазақстанға жалп, қазақстанға жалпы сомасы 290 миллиард теңгеде аударған бұл өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 1 процентке аз ал қазан айында қазақстанға 29,4 миллиард теңге жөнелтілді бұл қыркүйекпен салыстырғанда төрт процентке көбірек мұнда да қаржының басым бөлігі ресейден келген жалпы елімізге өзге мемлекеттен жөнелтілген қаржының үштен бірі осы солтүстіктегі көрші елден келеді жиынтық есепте қаржының сексен пайызы ресей корея қырғызстан өзбекстан және ақштан келген айта кету керек соңғы кезде қазақстандықтардың қаржыны елге әкелуінен гөрі шет елге жөнелтілуі жиілеген бұл өз кезегінде қаржының елден кетіп жатқанын көрсетеді және жалпы ішкі өнімнің өсуіне кері әсер етеді елімізде электр энергиясы қымбаттады бір ғана қазан айында оның құны 0.7%-ке процентке артқан бағаның өсуі әсіресе республиканың шығысы мен батысындағы тұрғындарға байқалды оған өңірдегі электр өндіретін кәсіпорындардың тарифті көтеруі әсер еткен ал электр энергиясына кім көп төледі дегенге келер болсақ алдыңғы орында алматылықтар олар бір айда жарыққа шамамен 1650 теңге мен 2670 теңге шамасында төлеген ал екінші орында қостанай олар 100 кВт сағат энергиясы үшін мың жарым теңге мен 2300 теңге арасында төлеген еуроодақтың монополияға қарсы агенттігі google компаниясына қарсы тергеу жұмыстарын бастады рейтер агенттігінің хабарлауынша ресми Брюссел компанияның интернеттегі іздеу қызметінде азаматтардың мәліметтерін жинақтауы мен жинақтауына көңілдер толмайды күмән келтіреді ал Google басшылығы қосымшаны қолданушылардың жеке деректері қызмет сапасын жоғарылату мақсатында ғана жиналады және кез келген уақытта жоюға болады деген далға тартады айта кету керек бұған дейін америкалық компания өз платформасында саяси жарнамаларды жасауға қатысты ережеге өзгеріс енгізетінін хабарлаған бұл қадам сайлаушылардың сеніміне селке түсірмеу мақсатында жасалды қытай ақшқа қарсы санкциялар енгізді олардың бірқатары америкалық үкіметтік емес ұйымдарға қатысты солардың ішінде human rights watch та да бар бұл орталық әлемнің жетпістен астам елінде адам құқықтарының бұзылу деректерін бақылап оларды тергеумен айналысады санкцияға іліккен ұйымдар жаппай ереуіл гонконгтағы зорлық зомбылық пен экстремизмді қолдат деп айыпталған бұл жайында қытайдың сыртқы істер министрлігі хабарлады айта кеткен жөн бұған дейін ақш пен қытай сауда Кел сөздерінің уақытша тоқтатқан еді өткені ақш конгресі гонконгтағы толқуларға қатысты екі заң қабылдап наразылығын білдірген ресми бейжің мұны өзге елдің ішкі жағдайына араласу деп бағалады енді валюта бағамына тоқталсақ ұлттық банк белгілеген ресми бағам бойынша ақштың бір доллары 386 тенге 35 теңге 35 тиынға тең шетелдік валютаны айырбастау бөлімшелерінде 386, 387 сексен сатып алуға болады мендегі ақпараттар легі осындай болды жансая сөз кезегі өзіңізде ақпаратыңызға рахмет экономика жаңалықтарына шолу жасаған әріптесім талғатбек әбдіқожа